Bismillah, elhamdülillah, ve salatu ve selamu ala Resulillah. Allahümme alimne ma yenfa'una ve enfa'na bima allamtena ve zidna ilmen ve tuqan ve amelen ve ihlasan ya Rabbel alemin. Ama ba'd, biz arğaray, At-Tajvidul Musavvir kitabını okudara jalastıramız. Bugün ötetin mad, ol 8-ci türü, el-maddul aridu lis-sukun. Yani, sukun sebepti, toxtau sebepti, кездейсоқ пайда болған созу. Сүкін себепті кездейсоқ пайда болған созу. Кездейсоқ пайда болған мәд. Мәд, мәддул арид дейді оның арабша айтқанда. Кездейсоқ пайда болған. Тұрақсыз мәд айтқанда. Мәдінді оқуға кірсек. Хуа ай яатия харфул мәдді ва баадаху харфун сәкін. سكونا عارضا بسبب الوقف ديدا يعني دي وتر مد العارض دگنمز دي ول ول مدار بكيلب مدار بكيل ودان كين مدار بكيلب توختاو себепти توختاو себепти кези сок пайда болган сукунда арып келсе Мәдәр келіп кездейсоқ мен тоқтау себепті кездейсоқ пайда болған сүкінді әріп келсе онда ол мәт мәт арид болады. Түсінді ме? Яғни арид сүкіні бар. Яғни кездейсоқ пайда болатын сүкінді әріп келетін болса мәт әріпінен кейін онда ол мәт не болады? Мәт арид болады. Кездейсоқ мәт болады. Кездейсоқ созылатын мәт болады. Бұл қалай? Ол, ол. Нахву мысалы. Әл-байяна. Әл-байяна. Негізі әл-байяна деп біз созамыз. Харакатты болады, иә? Харакатты болады. Бірақ харакатты, мәсі сіз тоқтайтын болсаңыз егерде, сүкінді тоқтайсыз. Әл-байян. Сукун деп тұрсыз. Сол кездейсоқ пайда болған сукун бұл. Бұл тоқтаған кезде ғана пайда болады, тоқтамаған кезде жоқ болатын сукун. Пайда болмайтын, көрінбейтін сукун. Бұндай сукунды кездейсоқ сукун дейді. Осы кездейсоқ сукунды әріптің алдында мәд әріп келетін болса, онда ол мәд әріпі қандай мәд болады? Мәд арид болады. Түсінді ғой? Әл-байян. Оны айтамыз қазір неше харакат мөлшеріне созылатындығын. Келесі тәмәлуна деп тұр негізі. Тәмәлуна. Мәдәрпінен кейінгі нун харакаты негізі. Бірақ тоқтаған кезде үстіне қандай сүкін қоямыз? Сүкін арид қоямыз. Яғни кездейсоқ сүкін қоямыз. Алдында айттық қой сүкін екі түрлі деп, иә? Сүкін ләзім, сүкін арид деп. Сол сүкін арид кездейсоқ тоқтаған кезде пайда болатын сүкін болса, мәдәрпінен кейін. Онда ол мәдәрпі мәд арид болады. Нәстәйін. Бұл да солай. Ва юмәддул ариду лис-сукуни би миқдари 2 ау 4 ау 6 харакати. Мәд арид сукун себепті мәд арид. 2 немесе 4 немесе 6 харакат мөлшерде созылады. Сонда 2-ден 6-ға дейін созыла береді. والأولى للقارئ أن يقصر العارض في الحذر ويوسطه في التدوير ويطوله في التحقيق لتناسب للقراءة لتناسب القراءة خلاص عند القرآن وقف شغا أفضل راق بلات ديت نستيقن حذر تيز وقف Құран оқудың жылдамдығы дейді ғой, иә? Ең тез оқу ол хадр. Сол хадр күйде оқитын болса Құранды, онда мәт аридті қысқартып оқыған жақсы дейді. Яғни екі харакат мөлшерде қысқартып оқыған жақсы дейді. Сол абзалары. Ал егер де сіз тадвир орташа деңгейде оқып отқан болсаңыз Құранды, тадвир, онда сіз орташа деңгеймен созғаныңыз жақсы дейді. Мәт аридті. Түсінді ме? 4 харакат мөлшерде созғаныңыз жақсы деп.
Al tahqiq qilib o'qiyotgan bo'lsangiz, qanday? Asqbay, sozi, baya o'qiyotgan bo'lsangiz, Abdulsamad, ay Abdulbayis Abdulsamad sayoqda. Onda ne bo'ladi? Onda uzoqroq qilib o'qib kerak. Alt harakat mücadele sözası o bizde. Met mutlu nedenlerdi, met aripti. Litenesübel kira'ı. Yani okuatkan Kur'an'ınızda 8 bolu için. Çünkü o ya, Kur'an okuatkan Kur'an'ınızın dengeyine sahip olu için. Dolayı okuatkan abzalara gelin. Ve izle btede el qari'u tilavetahu bi ahadil meqadiri l-selâseti s-sâbiqati lil-meddil aridi للسكون فعليه أن يستمر على ذلك المقدار إلى أن ينهى تلاوته. قرآن وقوش أدم يجيردي وقرآنن قرآنن. إيش ملشيردن برومي بستيت مسا. إيش ملشير خاني ملشيلر؟ تحقيق تدوير حاضر. سول. أتقول برو بيا وقو برو ورتاش وقو برو تيز وقو. سول. دين جيدن قايسن تاندي. Немесе, ол мәселе емес, ол мәселе емес. Анандай мәселе. Ол да бар. Сонымен қатар, мәттің созылудың неше мөлшері бар дедік біз ана? Мәт әрбінің 2, 4, 6. 2, 4, 6. Сол айтады. Бұл жерде сол мәселе айтып тұр. Сол мөлшерінің біреуімен бастайтын болсаңыз, мысалы сіз 2 қаракат мөлшерде созып бастадыңыз. Мәт әрбінді. Ал енді сіз Kur'an okuyan gezdi, bir jede mad arid iki harakat mülçü sözünüz. Keles okuyatkan gezimizde, kaytan mad arid jolgatın bolsa, onda iki harakat mülçü de sözü gerek dedi. Yani nisteyi gomayt diye atır. Bir de iki, bir de tört, bir de alt harakat kıp sözü okumamız gerek biz. Olay, kaşa kılmayımız. İki harakatta basadığınızda, bol kalganlarda iki harakat mülçü de söz. Tört harakat basadığınızda, onda kalganında tört harakat mülçü de söz. Sıktı mı? Berekel. Bu bir oturup Kur'an okuyan kездегі мәселе. Ал әрине сіз бір Кур'ан оқып, кейін демалып алып, басқа жұмыс дүниелік істеріңізді бітіріп алып, қайтадан оқитын болсаңыз, онда өз еркіңізде қалай басасаңыз. Жас, осымен біздің мәт әрид лиссукун тақырымыз бітті. Субханакаллаһумма бихамдик, нашхаду ан ла илаха илля ант, настағфируку ва натубу илайк.